Сауат ашу 490 15-ші сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ұлттық тағамдар, әліпби. Бұл сабақта сен мәтін мазмұнын тақырыбы мен иллюстрациясы бойынша болжайсың, әртүрлі жанр бойынша мәтін құрастырып жазасың. Балалар, біз өткен сабақта қазақ әліпбиімен танысқанбыз. Қазақ әліпбиінде 40 әріп және 2 таңба барын білдік. Енді балалар, әліпбиді қайда қолданамыз? Әр сыныптың балалар сынып журналы болады. Сынып журналына сыныптағы оқушылардың тізімі жазылады. Тізімді жазған кезде әліпбиді қолданамыз. Яғни, оқушылардың тегі, аты, А әрпінен басталып жазылады. Әліпби ретімен жазылады. Кез келген сөздіктерде де сөздер әліпби ретімен орналастырылады. Керек сөздерді сөздіктен іздеген кезде әліпби ретімен іздесең болады. Балалар, біз энциклопедияның не екенін білеміз. Кез келген энциклопедиядан мәліметті табу үшін әліпбиді қолданамыз. Энциклопедиядағы мәліметтер әліпбидегі әріптердің ретімен орналастырылады. Жарайсыңдар балалар. Енді балалар, қазақтың ұлттық тағамдары, ет тағамдары, сүт тағамдары және ұн тағамдары болып бөлінеді. Соның ішіне балалар, сүт тағамдарына сүт, айран, қатық, май, ірімшік, сүзбе, қаймақ, құрт жатады екен. Енді бірінші жаттығуға назар аударайық. Суретке қарап, әліпбидің қай кезде қолданылатынын айт. Өзің мысал келтір. Екінші жаттығу. Өлеңді мәнерлеп оқы. Балалар, бізге Өтебай Тұрманжанов ағамыздың «Сүт ішсең» өлеңі беріліпті. Кәне бірге мәнерлеп оқиық. Ыстық-ыстық сүт ішсең, дәмі кетпес таңдайдан, бойы жадырап кенеттен, буы шығар маңдайдан. Ағарған деп, ақ дәм деп, аналар төгіп шашпайды. Сүт төгілсе обал деп, аяғымен баспайды. Балалар, өлең ұнады ма? Ендеше, өлең бойынша сұрақтарға жауап берейік. Өлең не туралы? Сүттің пайдасы қандай? Сен сүт ішкенді ұнатасың ба? Сүтті ағарған деп неге атайды? Жарайсыңдар балалар. Енді үшінші жаттығуда өзің сүттен не жасай аласың? Соның рецебін жазып көр. Төртінші жаттығу. Сызба бойынша сүттен жасалатын тағамдарды ата. Балалар, бесінші жаттығуда бізге сөз жұмбақ берілген. Суреттердің көмегімен сөз жұмбақты шеш. Шешуіндегі сөздің бірінші әрпі әліпбиде нешінші тұрғанын айт. Жарайсыңдар балалар. Енді дәптеріміздің 15-ші сабағындағы 3-ші жаттығуды және берілген шығармашылық тапсырмаларды дұрыс орындайық. Өзімізді бас бармақ тәсілі арқылы бағалайық. Іске сәт!